Сәлеметсіздер ме? Абай облысы білім басқармасы геологиялық барлау колледжінің оқытушысы Сарымова Мейірім Серікжановна. Бейне сабағымыздың тақырыбы күрделі эфирлер. Сабақ 053-20-200 мамандығы пайдалы қазба кен орындары барлаудың техникасы мен технологиясы мамандығына арналған. Үй тапсырмасын сұрау 3 бөліктен тұрады. Блиц сұрақтарына жауап берейік. Оттекті органикалық қосылыстарға не жатады? Жауап. Спирттер мен фенолдардың функционалдық тобы қандай? Келесі сұрақ. Альдегидтер мен кетондардың функционалдық тобы қандай? Төртінші сұрақ. Карбон қышқылдарының жалпы формуласы қандай? Жауап тексерейік. Бесінші сұрақ. Карбон қышқылдары көмірсутек радикалына байланысты қалай жіктеледі? Жақсы. Карбон қышқылдары карбоксил тобының санына байланысты қалай жіктеледі? Жоғары карбон қышқылдарына мысал келтіріңдер. Табиғатта кездесетін карбон қышқылдарын атаңдар. Жақсы. Келесі мини-тест сұрақтарына жауап береміз. Төмендегі заттардан карбон қышқылдарын табыңдар. Карбон қышқылдарын халықаралық номенклатура бойынша атаңдар. Карбон қышқылдарын тривиальды атаулары бойынша атаңдар. Келесі химиялық эстафета. Химиялық қасиеттері бойынша реакция теңдеулерін аяқтау. Металдармен әрекеттесу, негіздермен әрекеттесу, негіздік оксидтермен және этерификация реакциясын аяқтау. Жауап тексерейік. Жақсы, жарайсыңдар. Енді жаңа тақырыбымызға көшейік. Күрделі эфирлер. Мақсаты күрделі эфирлер жайлы білімдерін кеңейту. Жоспар. Күрделі эфирлерге сипаттама беру, этерификация, гидролиз реакцияларын қарастыру, қорытындылау бекіту және рефлексия. Күрделі эфирлердің табиғатта кездесуі. Өздерің сүйіп жейтін жеміс-жидектердің құрамында күрделі эфирлер бар. Ол оларға түс, тәтті дәм және хош иіс береді. Сонымен күрделі эфирлер дегеніміз карбоксил тобындағы сутек атомының орнын көмірсутек радикалы басқан карбон қышқылының туындылары. Күрделі эфирлердің құрамы карбон қышқылы мен спирт қалдығынан тұрады. R-COO, R1. Мұндағы R және R1 әртүрлі көмірсутек радикалдары болуы мүмкін. Номенклатурасы. Халықаралық номенклатура бойынша қышқылдың атына спирт радикалының атын және эфир сөзін қосып атайды. Мысалы, құмырсқа қышқылының метил эфирі. Тривиальды атаулары бойынша спирт радикалы мен қышқылдың тарихи атаулары қосылып айтылады. Метил формият, этил ацетат. Жүйелік номенклатура бойынша спирт радикалының атауына алкан атауы, оған ОАТ жұрнағы қосылып айтылады. Метил метануат, этил этануат. Жаттығу. Номенклатуралар бойынша атап көрейік. Құмырсқа қышқылының этил эфирі, этил формият және этил метануат. Келесі, сірке қышқылының метил эфирі, метил ацетат және метил этануат. Күрделі эфирлерге 3 изомерия түрі тән. Көміртек қаңқасының изомериясы, функционалдық топ орны бойынша және класс аралық изомерия. Екінші жаттығу изомерлерін өз бетімізбен жазып көрейік. Бутан қышқылының метил эфирі. 3 изомерия бар. Изомерлері бар. Сергіту сәтіне уақыт берейік. Ароматерапия. Өздеріңізге ұнаған эфир майларының ішінен бір тамшысын алақаныңызға тамызып, уқалап иіскеуге болады. Күрделі эфирлердің физикалық қасиеттері. Күрделі эфирлерді алу. Этерификация реакциясы. Карбон қышқылына спирт қосу арқылы күрделі эфир мен су аламыз. Бұл реакция қайтымды реакция. Күрделі эфирлердің химиялық қасиеттері.
этерификация және гидролиз реакциясы қайтымды реакциялар. Гидролиз қайтымды процесс дедік. Бұл жерде қышқылдық гидролиз және сілтілік гидролиз. Сілтілік гидролиз қайтымсыз процесс. Жану реакциясы тән күрделі эфирлерге. Жану реакциясы нәтижесінде көмір қышқыл газы мен су бөлінеді. Күрделі эфирлердің практикалық маңызы. Олар жағымды иісті болғандықтан парфюмерияда, иіс сулар, әтірлерді, кремдер дайындауда, тамақ өнеркәсібінде пайдаланылады кеңінен, кондитер тағамдарында, кәмпиттер, жеміс суларын жасағанда және өнеркәсіпте пластмасса талшық алуда кеңінен қолданылады. Жақсы. Енді қорытындылайық. Күрделі эфирлер карбон қышқылдары мен спирттерден тұрады. Күрделі эфирлерді этерификация реакциясы арқылы алады. Оларға изомерияның 3 түрі тән және күрделі эфирлерге 2 гидролиз реакциясы тән. Бекіту тестін алайық. Күрделі эфирлердің жалпы формуласы қандай? Құрамы CH6O2 болатын зат қай классқа жатады? Формуласы CH3, CH2, CH2, COO, CH3 болатын зат қай классқа жатады? Күрделі эфирлерге не жатпайды? Метил этил эфирі. Пропион қышқылы мен метил ацетат не болып табылады? Құмырсқа қышқылы мен этанол арасындағы реакция қалай деп аталады? Әрине этерификация. Күрделі эфирдің қышқылдық гидролизі кезінде не түзіледі? Күрделі эфирдің сілтілік гидролизі кезінде не түзіледі? Үйге тапсырма. Оқулықтан күрделі эфирлер тақырыбын қайталау және 1, 2, 3, 4, 6, 8 тапсырмаларын орындау. Және де сіздерге ұсынылған шығармашылық жұмыс ретінде презентация жасау ұсынылады. Хош иісті эфирлер, майлардың адам өміріндегі маңызы, зәйтүн майының пайдасы. Рефлексия, алма бағы. Жасыл алма. Мен көп нәрсе білдім, сабаққа қызығушылықпен қатыстым. Сары алма, сабақтан шамалы нәрсе білдім, қызығушылығым орташа болды. Және қызыл алма, сабаққа қызығушылық танытпадым. 3 алманы таңдауға абзал. Келесі сабақта кездескенше назарларыңызға көп рахмет. Білімге құштар болайық. Сау болыңыздар.